Сәлеметсіз бе көрермендер. Бүгін сіздермен өз жанрындағы ең үздік кинолардың бірі «Мгла» фильміне шал жасаймыз. Кино басталу салысымен сурет салып отырған суретші еркекті көреміз. Аяқ астынан жарау ішіп, үйдегілер сыртқа қарайды. Онда қатты желмен дау басталады. Салдарынан ағаштардың бірі сынып, терезені сындырады. Таңертең сыртқа шықса, бәрі шашылып, ыбырсып жатыр. Еркектің суреттері сынып, амал жоқ, тапсырысын қайтадан жасау керек. Айтпақшы, еркектің аты Дэвид. Келіншегі және ұлымен қаланың сыртында тұрады. Сәл жүрсе, көршісі Нортонның ағаш құлап, оның сарайының түгін қалдырмапты. Ал ары қараса, тау жақтан өзен үстінен бір нәрсе көрінеді. Не екен? Тұман шығар деген сөз шығады. Дэвид, оны жақтырмасам да көршіме барып, оның құлаған ағаш жайлы сөйлесіп келейін деді. Арасын қоса алмай әлек болып жатқан көршісі Нортонға жақындап, сенің талының менің сарайыма істеген көрдің бе? Ренжіме, бірақ енді оны сен төлейсің-ау дегенде, аха, иә, қарасай деп өзінің көлігін көрсетеді. Оның да түгі қалмапты. Сәл сөйлесіп, көршісімен ұлын алып қалаға аттанады. Жолай топырлаған өрт сөндірушілер көлігін, артынша көптеген әскер машиналарын байқайды. Жаңадан көшіп келген Нортон тауда әскерлер әйтеуір бір нәрсе істеп жатыр ғой сыбыстарға қарағанда деп жатыр еді. Солдаттардың машиналары әлі бітпей бір жерге асығысып кетіп бара жатқан тәрізді. Қалаға келіп бастығына қоңырау шалып еді, мұнда да жарық жоқ. Адамдар бір бірін танитындықтарына қарағанда кішігірім ауыл тәріздес қалашық сияқты. Олли жарық жоқ болғандықтан жұрттың бәрі маркетте жүр дейді. Сол мезетте әрдайым еш нәрсеге көңілі тоймайтын миссис Кармоди дейтін әйелді байқаймыз. Әскерлер де кіреді. Олардың бірі маркеттегі таныс қызына көз тастап, өзінше күлімсіреп өтіп кетеді. Ал біреудің газетінен «Тарихтағы ең қуатты дауыл» деп жазылған сөзді байқап қаламыз. Дэвидке соларда бір сарылау әйел көз тастағандай болады. Маркеттік әскерлер өзара бүгінде қызметке шығасыңдар деген әңгімелерін естейміз. Артынша сырттағы тауға қарай ұшып баратқан полицейліктердің көлігін, ал көп ұзамай мынандай сигнал естейміз. Бір нәрсе дұрыс еместігі анық. Е, солай ау. Ары жақта киімі қаңқан бір шал жүгіріп келе жатыр. Кіре салып, анда тұманның ішінде бір нәрсе бар деген айғай шығарады. Халық сылқ ете қалады. Есікті жабыңдар. Тұманы бір нәрсе шығып, Джон есім еркекті ұстап алды дейді. Біреуі, барыңдар, мен таям деп сыртқа шығып кетеді. Ал ол жақта тұман жолдан басып келе жатқанын көреміз. Бәрі аңдан түрмен бақылап тұр. Сәлден соң тұманның ішіндегі әлгі сыртқа шығып кеткен еркектің шыңғырсын естейміз. Бәрі қорқандарынан ішке кіріп кетеді. Бәлкім бұл зауыттан келген улы химиялық тұман шығар деген пікірлер естіледі. Бір сәтке үнсіздік туады. Миссис Кармоди, бәрі бітті деген сол еді. Жер сілкінісі 5 минутқа созылып, тоқтап қала салады. Кармоди сыртта өлімдесе, Нортон «Жоға, бастық атырмай, сабырлық ұстандыр» дейді. Қысқа шашты әйел, «Қандай сабырлық, үйімде балаларым қалып кетті» деп көз жасын төгіп, «Аралаңызда маған көмектесетін кім бар» дейді. Ешкім үн шығармайды. Қапаланған әйел, «Осыларың үшін тозаққа жанасыңдар, өзім ақпарын» деп, басқаларының қал деген өтінішіне қарамастан маркеттен шығып кетеді. Кешке мотор арқылы электр энергиясын қосып сөйлесіп отырған тұрғындарды көреміз. Дэвидтің баласы шошынып, жүрегі айнып отқан тәрізді. Баласын әйелдерге тастап, қарай тұрыңыздар деп, өзі ары қарай кетіп, қоймаға түсіп, түтіні шығып жатқан моторды түртіп қалып еді, ол сөніп қалады. Аманда зат алып жүреді, ары жақта миссис Кармоди басқаларының «Бұл біздің күнәһарымыздан болып жатыр» деп әңгімесін ұрып жатқандығын естейміз. Қайтадан астына түсеміз. Дэвид ары-бері жүреді, кенеттен астындағы есікке бір нәрсе кіре алмай жатқандығын байқаймыз. Дэвид еркектерге барып көрген айтып еді, бауырым, жай ғана солай көрген шығар деп, ешкім сенбей, хал кеттік деп төменседі. Генераторға қарап, оның трубасын сырттан бір нәрсе жауып тұр дегенде, жас бала, қазір мен қарап келем, есікті аш дейді. Дэвид болса, сыртта бір нәрсе бар, барма дейді. Жігіт сонда да, жөн мен қорқақ деп тұрсың ба деп, Дэвидке Джим есімді еркек, мистер, сіз Нью-Йорктан келсеңіз қайтейік, бізді айтқандарыңа сене беретін ес алам дейсің ба? Біздің басымызды қатырма деп сенбейді. Олли Дэвидті тыныштандырады. Ал ол болса, жас жігітке шықпаш деп жалынады. Жоқ, оны тыңдамайды. Генераторды қосып, есік жәймен ашылады. Тып-тыныш, аппақ тұман. Еш нәрсе жоқ сияқты. Басқаларда, «Өй, кәне түк жоқ қой» деп бала бері қарап еді. Бай, юта май!
Бәрінің түр ағыл туманнан қармау шығып, жегітті ұстап алып, тарта бастайды. Дэвид көмекке жүгіреді. Басқалары мәң болып қарап тұрып қалады. Туманнан тағы да қармаушылар көріне бастайды. Ондағы тырнақтар жегітті талауға кіріседі. Осылай жалғасса, одан түгі қалмайды. Олли балта алып, шабайын деп еді, жігіт баспен соғылып талып қалады. Енді тартып кеткен сәтте оянып, есіктен ұстап үлгереді. Басқалары оны тарта бастайды. Сол сәтте ішке бір түрлі шылаушын сияқты қармауыш кіріп, тамақтарды түртіп-түртіп асықтана бастайды. Ақыры жігітті еңірген күйі тұманға тартып кетеді. Дэвид кнопканы басып есікті жабады. Қармаушылар да кезек-кезек кете бастайды. Соңғы біреуін Дэвид жақсылап тұрып, балтамен шауып тастайды. Жыны келіп тұрған Дэвидке Джим келіп, бауырым, ренжіме енді, мына нәрсе болып тұрады деп сүмірейді. Дэвид көлді ашып, бетін тегістеп тастайды. Оларды зорға ажыратып алады. Дэвид екі есалаңға жоғары бар күтіңіздер. Болғанда ешкімге айтпаңдар әлі деп ескертеді. Генератор сөйіп қалады. Олли басқаларына айтақта дейді. Джо әл ерте деген жауап алады. Әңгіме барысында супермаркетте бір нәрсе болса, құбыжықтар ішке оңай кіріп кететіні анықталады. Өйткені қабырғалар әйнектен жасалған. Дэвид сол арада болғанда Нортонға хабарлағысы келеді. Өйткені басқалары ол басқа қаладан келген беделді адвокат болғандықтан бір нәрсе біліп қалар деседі. Джейті түсіндіріп еді, Нортон бетіне қарап, мырзалар, мен енді шіли ақымақ емес едім дейді. Жүр төменге көрсетеміз. Жоқ, бармаймын. Менің өткен жылғы соттағы ісімен кек алу үшін халықтың көзінше пранкқа іліп жібермекшісіңдер ғой. Жоқ, мені алдай алмайсыңдар дейді. Дэвид күшпен ішке тартып алып кеткізгісі келіп еді, одан түк шықпайды. Олли бәрін жинап жатыр еді, бастығы бат келіп, немене ішіп алғансыңдар ма деп шу шығарады. Олли бастығына бойдың қысты, Дэвидті тыңда дейді. Еркек ана тұманда бір нәрсе бар деп бастайды. Киноның басында жүгіріп келген еркек, иә, солай деп қолдап шығады. Сосын Дэвид қармаушылар жайлы сөз қозғап еді, Бат пен Нортон күліп жібереді. Батқа жүрші төменге деп, ол жерден әлгі шабылған қармаушыты көрсетеді. Еркек, құдайым ау, бұл не деп үркіп шығады. Жай түртіп қалып еді, ол кішкене қимыл көрсетіп, өзімен өзі күйіп, түтіні шығып, жоқ болып кетеді. Бір минут бұрын бұған күлкімен қараған Бат басқаларына шығып, бізде үлкен проблема бар. Бәріміз оны талға салуымыз керек дейді. Сәлден кейін адамдардың бәрі супермаркеттің айналарын қаппен толтырып жатқан көреміз. Сынған желін скотчтай бастайды. Мына жақта Кармоди бір бөлмеде отырып алып, жаратушым, олардың бәрі тозаққа тап болуға лайық емес. Жақсылар да бар. Маған оларды сү жолға салуға күш бере көр деп отырады. Аманда біреу бар ма деп көргенде әйелдің туалетте отырып дұға етіп жатқанын аңғарамыз. Аманда оған бәрі жақсы болады десе, әйел маған не істеу керектігін айтпа, құрып кеткір деп кетіп қалады. Ар жақта Нортон терезелерді бекер жауып жатсыңдар. Ол жақта еш нәрсе жоқ, маған қосылыңдар деп шақырады. Кармоди да қалыспай, жоқ, маған келіңдер, жаратушыдан кешірім сұрап, тағдырға бас иейік деп шақырады. Джим, сіз далбаса алмай қоя саласыз, онда таяқ жейсіз деп шығады. Ол сонда да қоймай, қолына Библияны ұстап алып, біз Құдайдың айтқандарына мойынсұнбағандықтан бізді жазалауға келді деп ескертеді. Басқалары балдарымызды қорқытпай дұғаңыз деп Аманда келіп бетінен шапалақпен беріп қалады. Ол сонда да қоя қоймай мұрны қанаған көрсетіп, міне алғашқан, ары қарай одан да көп болады. Түнде олар біреуіңізді алып кету үшін қайта оралады деп жар салады. Сол мезетте арғы жақта әскери жігіттер өздерінше сыбырлап жатқанын байқап қаламыз. Араларыңызда қару бар ма деп шығады. иә деп Аманда револьверін алады. Ал енді кім жақсы атады? Мен аталамын деп Олли шығады. Ар жақтан Нортон адамдарының миын далбасамен ашытпай, жай ғана сыртқа шығып, хабарға шығуымыз керек. Мұнда ешқандай құбыжықтар, діни мистика жоқ. Біз менің адамдармен бірге сыртқа шығамыз деп хабарлайды. Дэвид оған, шықсаңдар өздерімен шипті ала кетіңіздер. Тірі екендеріңізді білуіміз қажет деп өтініш жасайды. Байкер еркек, әкел, мен сырттағы көлікте жатқан батыралы мылтықты алу үшін бәрібір шығамын деп келіседі. Дэвид Нортонды соңғы мәрте шықпауға көндірмек болады. Еркек айтқанынан қайтпайды. Кармодидің соңғы сендер онда өлесіңдер деген сөзін естіп тұманға аттанады. Нортон адамдарына кеттік орталыққа жиналайық деп қадам басады. Мына жақта Дэвидтер шіпті жаймен жіберіп созып жатыр. Еш нәрсе болып жатқан жоқ. Жым жырт. Кенеттен жіп босап қалғандай болады. Үнсіздік. Қайтадан жаймен тартыла бастайды. Тартылымы күшейеді. Кенеттен жіп тіптен қатты тартыла бастайды. Жіпті ұстайын десе қажап қолдарын күйдіріп жібереді. Адамдар арасында паника басталады. Ақыры 3-4 адам бас салып жіпті ұстап тартпақшы болады. Бірақ тартып жатқан нәрсе тым қуатты. Сол жерде жіп аспанға тартылып аяқ асты босап кетеді. Дэвид жіпті тарта бастайды. Әлі тартып жатыр. Жіптен қан көрінеді. Сәл тартып еді, жарты бөлігі жоқ адам шығады. Бұл байкердің денесі. Бәрі шошынып, шыңғырған дауыстар шығады. Дереу жіпті кесіп, есікті жауып алады.
Кармауден шығып, бүріндер ме, сендер ме, деп өзінің уағызын қайта айта бастайды. Сәлден соң адамдар түнге дайындалып жатқан көреміз. Қараңғыда жақынап қалды. Ар жақта сатушы қыз бен солдат жігіт Уэйн оңаша қалып жылы сөйлеседі. Сөйтсе екеуі мектепте білдірмей бірін-бірі ұнатқан екен. Екеуі жай сүйседі. Мұнда адамдар үнсіздікте сыртқа қарап бақылап отыр. Бір еркек терезе алдында тамақтанып отыр еді. Дэвид келіп қараса, бір алып шыбын тәрсес жәндіктің жабысып тұрған көреміз. Адамдар құдайым-ау деген түрмен аң-таң болып тұр. Артынша терезеге тоқтамай қоңыздар қона бастайды. Діндер әйел Библиядағы қоңыз жәндіктерге қатысты сөздерді цитаталай бастайды. Бұлай қараса, еш зиян жоқ тәрізді. Өздерімі өздері топырлап жүр. Кенеттен бәрі тіреде қалады. Тағы бір ұшқыш іршілігесі келіп тарс етіп соқсады. Олли, олар жарыққа келіп жатырау деген болжам жасайды. Дэвид дереу лампаларды сөндіріңдер дейді. Ал ана есалан еркектер айтқан естімегендіктен керісінше лампаларды жаға бастайды. Діндер әйел әдеттегідей етіп жатқан сіңген жарсыздар. Сөйтсе әлелер адам емес жабысқан қоңыздарға келген екен. Оларды кезек-кезек алып кете бастайды. Біреу байқауста қоңызды алам деп терезенің сындырып жібереді. Дэвид еден жуғышты алып оны жандырып құбышықтарды қумақшы болады. Сол мезетте алып қоңыздар ішке кіріп адамдарға бақыттал ұстайды. Біреу кассир қызға келіп оның мойнына жабысып ұшып кетеді. Жігіт келіп қараса оны шағып алған тәрізді. Қиналып жатқан қыздың мойны ісіп жатқандай болып көрінеді. Арғы жақта әлі еден жуғышты жағалмай жатыр. Енді алып тіршік иелерінің кезегі келді. Олардың бірі қоңызды ұстаймын деп ішке кіріп ары-бері ұшқалақтай бастайды. Олли револьвермен атайын десе дәлдігі жетіспейді. Қарғыс атқыр еден жуғышты әлі жандыра алмай жатыр. Қобыжық маркеттің ішін айналып ұшып тасталған шығарып жүр. Олли артынан еріп әлі нысанасына ала алмай жүр. Кейбіреулері босатпай қоңыздарды ұрып өлтіріп жатыр. Ал есалаң Джим Олиден жарықты тағы да жағайықта деп сұрап жүр. Басқа қобыжық ішке кіріп бір еркекке жабысып мойнының терісін сыпырып алады. Ақыры жанбай кеткір еден жуғышты оттатып қобыжықты үркіте бастайды. Ал ана қыздың беті ісіп байғұс қатты қиналып жатыр. Жігіт не істерін білмейді. Қыз өкінішке орай сол жерде арғы дүниелік болады. Бір еркек тағы бір еден жуғышты тұтатып байғауызда бензин шелекке сүрініп өзін айналасын өртке орайды. Оны зорға өшіреді. Дэвид әйтеуір дегенде қобыжықты жандырып жібереді. Өле қоймайтын ұшқыш мұнда соны ашып Дэвид оны жерге құлатып ұрып тастайды. Ана жақта діндер әйелге қоңыздардың бірі қонып алады. Әйелдің көзінен жас ағып тұрып құдайым менің өмірім сенің қолыңда деп еді. Қоңыз өзімен өзі ұшып кете салады. Әйел бұл тәңірдің белгісі деп қалады. Дэвид біреуін өлтіріп үлгермеген сойды басқа құбыжық келіп жетеді. Маркетте жүз айналған Олли ақыр құбыжыққа дәл тигізеді. Жараланған тіршілігесі әкесін іздеп кеткен Дэвидтің ұлына білдірмей жақындай бастайды. Енді атлайын деген сәтінде Олли мергендік танытып оны тірі қалдырмайды. Бәрі ақыры тынышталды. Бірақ маркеттің быт-шыты шықты. Байқұс қыз әбіршіп бақайлық болады. Адамдар миссис Кармоди біреу өлік деп еді айтқаны келді деп соған жақтаса бастайды. Әйел биліктің иісін сезеді. Кейін түнделетіп әлгі екіге бөлінген еркектің дене бөлшегін бір тіршілігесі қартып кеткен көреміз. Аманда Дэвидтің баласын ұйықтатып отырып еркекпен мынау анау жайлы сөйлесіп Дэвид кеткен соң қасына көрші әйелге қараса байқұс әйел дәрі ішіп өзін өзі өлтіріпті. Ал өртке оранған Джо ауыр халде жатыр. Жігіт өтінемін мені револьвермен атып тастаңдаршы деп жылайды. Дэвид басқаларын жинап Джоға дәрі таппасақ ол қатты қиналып жатыр. Жақын жерде дәріхана бар соған барайық дейді. Ал одан кейін менің көлігіме мініп оңтүстікке қарай жол тартайық. Мұнда қалсақ әлгілер тағы терезе сындырып бәрімізді қырып тастайды. Құдай біледі бұл тұман әлемді қаптап кетті-ау деседі. Оған қоса миссис Кармоди өзінің далбаса насихат арқылы өзіне адамдарды да жинап алды. Кейін есалаң әйел билікті қолына алса бұл жақсылыққа алып келмейді деп ескертеді. Аманда е қойыңдар олар жақсы адамдар ғой дегенде қасындағылар тәртіп жоқ кезде адамдар жануарға айналады деп келіспейді. Дәріханаға жолға шығарда миссис Кармоди құдайдан қорқыңдар балаңды жетім қылмақшысың ба шықсаңдар жаратушының жазасына ілінесіңдер деп қақсай бастайды. Кәрі апа айналайын аузыңды жапшы деп лақтырып қалады. Дэвид біз шығамыз кім қосылады дейді. Қызы қайтыс болған Уэйн мен деп атып шығады. Апа Джимге сен менің оқушым едің ғой кәне алдыма түс сен де шық дейді. Еркек сімірейіп иә мэм деп келіседі. Қолдарына құбыжықтарды өлтіруге болатын нәрселердің бәрін алып тұманға бас сұғады. Ақыры там тырс қап қараң дәріханаға кіреді. Дэвид керектерінді алып тайып қалайық дейді. Жай қадамдап келе жатыр еді біреуі
бәрі жанжаққа тарап, дәрі-дәрмектерін жинауға кірседі. Ары жүрсе, барлығы өлмекшінің өрмегімен оралғандай жерге келеді. Шал, қалай қайтайық, маған мұнда ұнамай бара жатыр дейді. Кенеттен жарықтарын түсіріп қалса, не? Адам? Иә, өрмекке оралып қалған адамның аяқ қолдары көрінеді. Бір ғана емес, одан да көп сияқты. Ауыздары ашылып тұрады. Жақтан қаратса, кешіріңіздер, көмектесіңдерші деп жаны шығып жатқан адам екен. Тірілдеп, денесі бөртеп кеткен еркекті босатып алмақшы болады. Ол өзінше, бұл біздің күнәміз, бұның барлығы біздің кесірімізден деп маңғырлай бастайды. Сол мезетте, оның денесін бір өрмекші тәрсес қоңыздар тесіп шыға бастайды. Ал ары... Еркек көдін жыртып айқайлап тұрғанда Олли келіп, жіптермен ата бастайды. Жерге түскенде олардың кислотасы бар екенін байқалады. Оларды қыспаққа алады. Дэвид біреуінің арқасына балта қадап өлтіреді. Бірақ олар тоқтамай келе бастайды. Бір өрмек жатқан жібі еркектердің біріне тиіп аяғын күйдіріп тастайды. Әлгі байғұс еркек қиналып-қиналып ақыры жерге бетімен құлап, одан шұбырлаған өрмекшілер шыға бастайды. Джим әлі көзін жыртып айқайлап тұр. Тағы біреуінің бетіне жіп атылып, бетінің түгі алмайды. Тезірек таймаса болмайды. Әлгі апаның алдынан біреу шығып еді, кемпір түк қорықпай оған былай істейді. Кеттік, кеттік. Беті күйген еркекке өрмекшілер жабысып, байғұсты асыққа айналдырады. Есік алдына жақындап еді, екесі үлкен алпауыт өрмекші шыға келеді. Олли револьверін шығарып қалса, болмаған соң оған ағаш қадап алады. Байғұс аяғы жараланған еркек өліп қалыпты. Жіптерінде у болғанау шамасы. Іште басқалар күтіп, делік үміттерін үзген сәтте Дэвид кіре салып, баласын құшақтаса, Джим кіріп, еңіреп, бәрі өлді деп жылап жіберді. Сәлден соң, ар жақта тағы да мыжып тұрып, миссис Кармоди өзінің тез шығып кеткен насихатын қайталап айтып жатқанын естейміз. Олли келіп, өкінішке орай Джонның денесі қатты күйіп кеткендіктен, ол біз келмей тұрып, көз жұмып қойыпты дейді. Сол жерде әлгі батыл апа кетеді екенсіңдер ғой, мен де сендерменмін деп айтады. Ары қараса, әйел, біз Құдайдың қаһарына түстік, енді өлеміз, тынамыз деп кейбіреулерінің миын олап жатыр екен. Тіпті киноның басында әлгі әйелге жыны келіп жүрген Джим дәріханадан оралған соң шатыры кетіп, қалпағын шешіп, оның ізбасарына айналып кетіпті. Дэвидтің қасындағылар бұл жерде өлгенше бағамызды сыртта сынайық, тезірек кетейік дейді. Дэвид ауруханадағы еркек өлер алдында кешірім сұрады. Демек әскерилер бірнәрсе біледі. Тұманда тағы не бар, солардан сұрастырайық дейді. Қараса, солдаттардан ойын ғана қалыпты. Басқалар ғайып болып кеткендей. Ал арық тарапта әйел көліп тұрып насихатты ұрып жатқанда Джим Дэвидтердің жертөлеге кірейін деп жатқанын байқап қалады. Ішке кіріп, әскерилерді іздемек болып, Аманда олардың киімдерінің бірін байқап жоғары көз тастаса, байғұстар дарға асылып өліп қалыпты. Ойын жылап тұрып, бұлар мұндай қадамға барады деп ойламаппын деп далбасалай бастайды. Дэвид тұман, оның барлығы әскерлердің кесірінен туды ғой деп жатқанда, артынан ұнжыға келіп, балаға жексерін ұсталдың ба деп, жұрттың алдына бәрі осылардың кесірінен деп тастай салады. Бала ақтала бастап еді, әйел ұстап алған соң ол, мен бұл жайлы дерлік ешнәрсе білмеймін. Олар эксперимент жасап, басқа әлемге есік ашатын портал жасаған-ау дейді. Естігендердің бәрінің аузы ашылып қалады. Ойын, бұл ғалымдардың ісі, менің қатысым жоқ десе де, сен Құдайдың заңы бұздың, сатқынсын деп жар салады. Ізбасарлары ақиқат ақиқат деп беріліп айтқанына қосылады. Дэвид оны ақтап алғысы келгенмен ешкім тыңдамайды. Байғұс еш кінәсі жоқ жігітті ары-бері лақтырып соққа жығып, ақыр қасап еркек оған пышақ тығып алады. Әйел, бұл құрбандық, оны сыртқа шығыңдар, сол кезде күнәлеріміз кешіріледі деп айқайлайды. Дэвид қанша көмектескісі келгенмен түк шықпайды. Жігіт қарсыласып сыртқа шыққысы келмейді. Дегенмен оны тұманға лақтырып жібереді. Бала ішке кіргісі келеді. Кеш, есік жабық. Ал оның ақырған даусы құбыжықтардың біреу естіген сияқты. Жігітті өтінем деген күйі монстр тұманға тарып кетеді. Сол сәтті әйел жыртылып тұрып, аң бізге бүгінге тиіспейді, бірақ ертең тағы бір құрбандық жасауымыз қажет дейді. Түнде ұйықтап жатып, Дэвидтің баласы әкесіне, папа, не болса да мені құбыжықтардың қолына бермеші деп сұрайды. Әкесі ант береді. Таң атқанда Аманда Дэвидке уақыт келді дейді. Дэвид кассада жасын тұрған азық түліктерін қараса, еш нәрсе жоқ. Арық қараса, қолына пышақ ұстаған миссис Кармоди отыр. Әйел, қайда шықтыңдар, еш қайда кетпейсіңдер. Бүгін бізге құрбандыққа бір адам қажет деп өзінің ізбасарларынан бұйрық береді. Бізге кішкентай бала қажет деген дауыстар шығады. Барлығы жабайы адамдарға айналып кеткендей. Бір кезде
деп Миссис Кармодиге біреу атады. Сөйтсе бұл револьвер тақыған Олли екен. Тірлікті аяғына дейін жеткізу үшін оның басына тағы бір оқ қадайды. Шулап, мұлап тұрған халық бір мезетте тарап кетеді. Джим мен қасапшыға тақап еді, екеуі де пышақтарын тастай салады. Олли оны өлтірмесе балаң өлетін еді деп ақталады. Есікті ашып, машиналарға қарай жүгіре кетеді. Олли біреуін тауып, қуанып тұр еді. Ана жақта үшеуі қалып кеткен еркектерге тағы бір қонақ келеді. Біреуіне жабысып, үшеуі тарап кетеді. Қалғандары зорға дегенде көлікке отырады. Дэвид қалып қойғандарға сигнал береді. Маркеттің бастығы не істерін білмей қайтадан дүкенге жүгіріп келеді. Ал шалға өлмекшілер келіп оны бақиыл қылады. Көліктегілер жүрейін деп тұрғанда Дэвид сыртта капотта жатқан Оллидің револьверін байқап қалады. Есікті ашып, қолын созып алмақшы болады. Іште ұлы мен Аманда жап-жап деп айқайлап жатыр. Сәл қалып еді, ары жақтан жүгіріп өлмекші келе жатыр. Қаруды алып, есікті жауып қалып еді. Сәл тұрып, машинаның төбесіне шығып көп ұзамай жөнімен кетіп қалады. Тұманда жанған фарлар, көлік орнынан қозғалады. Маркеттегілер көлікті көздерімен шығарып салады. Бір қарасақ, маркеттің бастығы ішке кіріп үлгеріпті. Сәлден соң көлік Дэвидтің үйіне тоқтайды. Қараса, үйінің сыртында өрмектеліп тасталған әйелін көріп, оның көзі енді ешқашан ашылмайтындығын түсініп жылап алады. Ол өзінің қолына алып, кеттік алға деп көлікпен ары кетеді. Басқа жақтарда да дәл солай. Тұман, өлі адамдар мен аударылған көліктер. Біраз өтпей, қастарынан алпауыт таудай бір монстр жерді дүр сілкілдетіп өтіп кетеді. Бүкілінің көздері банка болады. Ұзаққа бармай, жанар майлар таусылып тоқтайды. Жан жақтан, алыс жақыннан құбыжықтардың дауыстары естіледі. Ешқандай үміт жоқ. Дэвид шалға, Амандаға көз тастайды. Сәл ойланып, револьверін шығарады. Олардың көздеріне қарап, барлығының келіскендігін түсінеміз. Дэвид оқтары қараса, дүртеу қалыпты. Аманда, біз бесеуміз ғой десе, өзіме амалын табамын дейді. Үнсіздік. Аманданың көзінен амалсыздықтың жасағады. Кенеттен ұйықтап жатқан баласы Джейми оянып жатыр еді. Көліктің сыртынан төрт атылыстың дауысын естиміз. Артынша еркектің еңіреген дауысы. Міне, қас қағым сәтте төртеуі өмірден өтті. Еркек ақырып, дауыстап тұрып, көз жасын ағызып жатыр. Өзін өлтірейін деп еді, оқ жоқ. Сыртқа шығып, қане келіңдер, өлтіріңдер мені, қайдасыңдар, ал жеңдер мені деп тұрып алады. Аяқ асты гүрілдеген дауыс естіледі. Сөйтсе бұл тұманнан шыққан танктың дауысы екен. Артынша тоқтаусыз әскерилер, тікұшақтар келе жатыр. Көліктерде қарапайым халық. Солардың бірінде әлгі киноның басында баласын іздеп шығып кеткен әйелді көреміз. Батыл әйел мақсатына жетіпті. Солдаттар құбыжықтардың ұяларын жағып өлтіріп жатыр. Қуанудың орнына еркек сылқ етіп жерге отырып қалады. Осы жаңағына жақындарын жаны қиналмай өлсін деп жасаған әрекеті енді ешқашан ұмытылмас ауыр қателік болғанын аңғарып ессіз еңірей бастайды. Достар, кино ұнаса лайк басып комментарий жазуды ұмытпаңыздар.